Біз келесі шығарманы талдап бастаймыз. Ол бізде 6-шы сыныптың бағдарламасы бойынша бұл да ертегі, осыған дейінгі талдаған Керқұлатты Кендебай секілді. Алайда Керқұлатты Кендебайымыз қиял, ғажайыпқа толы ертегі болған болса, Аяз биіміз күнделікті өмірден алынған оқиға секілді болып келетін шыншыл ертегі болып табылады. Сонымен Аяз би ертегісі. Оқиға былай басталады. Жалпы ертеде Мадан деген хан болады. Сол Мадан деген ханның 40 уәзірі болыптымыз. Сол 40 уәзіріне осындай тапсырма береді. Но 3 суреттің тұруы бекер емес. Бе дейді, маған дейді, шөптің жаманын, құстың жаманын және адамның жаманын тауып келіңдер дейді. Сөйтіп, олар енді 11 ай уақыт берем дейді. Таппасаңдар жазылынасыңдар дейді. Енді ол кездің жалпы өмір салты басқаша ғой, бізге солай деп келеді. Сөйтіп олар сабылып шөптің жаманын, құстың жаманын және адамның жаманын іздейді. Жолға шығады. Мына жер соны көрсетіп тұр, иә. Көп іздеп, азап шегіп, шеңгел деген шөпті табады. Шеңгел деген шөп. Шөптің жаманын шеңгел деп ойлайды. Неге дейді? Себебі өзі тікен, арасынан жүрсе адамның киімін жыртады, мал жемейді. Шөптің жаманы не де болса осы шеңгел ғой деп есептеп, шөптің жаманы ретінде шеңгел таңдайды. Кеттік. Қырғауыл деген құсты тауып, үстінде жүні жоқ, ұсқыны келіссіз, құстың жаманы осы қырғауыл шығар дейді. Яғни байқасаңыздар, шөптің жаманы тікен, ол да бір сыртқы бейне. Құстың жаманы қырғауыл, үстінде жүні жоқ, қауырсыны жоқ, ол да сыртқы бейне. Яғни сыртқы бір қандай да бір факторларға байланысты құстың да шөптің де жаманын таңдап жатыр. Сөйтіп, енді құстың және шөптің жаманын таңдадық ау. Енді адамның жаманын қалай табамыз деген кезде, енді адамның жаманын таба алмай 40 уәзір келе жатса, таудың етегінде үстінде жыртық тоны, басында терек тымағы бар, ұсқынсыз бір адам 5-10 қойды айдап жүр екен. Енді ол кездерде 5-10 қой айдау деген қаншалықты жағдайының қиын екендігін ойлай берсеңіз болады, иә? Уәзірлер таңғырғап, не де болса адамның жаманы осы кісі болар деп бекітеді. Сөйтіп, сол адамға арасында барады да, осындай шаруамен жүредік деп. Ол сол кезде дейді, тұрыс дейді. Адамның жаманын дәл таптыңыздар. Менен асқан жаман адам жоқ. Адамның жаманы не де болса менің. Алайда сіздер құстың жаманын және шөптің жаманын дұрыс таппапсыздар. Құстың жаманы қырғауыл емес, сауысқан, шөптің жаманы шеңгел емес, қарақоға дейді. Ойбай неге дегенде, ал оны хандарыңызға апарған кезде айтам, мені сол кісіге ертіп барыңыздар дейді. Сөйтіп олар құстың жаманын, шөптің жаманын, адамның. Жоқ, осы жерде бір мәселе ұмыттық. Шөптің жаманы ретінде қарақоғаны және құстың жаманы ретінде сауысқанды алғызады өздерімен бірге. Сөйтіп 3 жаман табылды. Сөйтіп кері ханның ордасына қарай сапарға кетеді. Ханның ордасына келеді. Сөйтіп хан не дейді? Хан әкелген адамның ұсқынына қарап, әкелген адамың жарайды. Мұнан жаман кісі дүниеде жоқ шығар. Қазір аспазшыға апарыңдар, көжемен нан берсін, сыйласын. Ертең ортаға алып тамаша етеміз деп жаманды ас үйге жібереді. Мынау жердегі көжемен нан берсін деген жерге акцент беруімнің өзіндік себебі бар. Демек, бұл жерде белгілі бір дәрежедегі қонақжайлық және қандай қонақжайлық, қандай ас ұсынып тұр, осыған мән беріңіздер. Келді. Одан кейін сұрайды ғой, енді адамның жаманын дұрыс тауыпсыңдар, ертең сөйлесерміз, бұның барлығын әзірге қонақ болсын деп жібереді. Сөйтіп, бірақ құстың жаманы мен шөптің жаманын таба алмаған екенсіңдер. Құстың жаманы қырғауыл, шөптің жаманы шеңгел еді ғой дейді уәзірлеріне. Яғни, уәзірлер ең алғаш тапқан қырғауыл мен шеңгелді хан айтады. Мадан хан айтады. Осы еді ғой, адамды дұрыс тапсыңдар, мынау екеуін дұрыс таппапсыңдар дейді. Сол кезде олар жағдайды түсіндіреді. Біз негізі дәл сіз айтқан құстың жаманын, шөптің жаманын таңдап едік. Мынау жаман жаңағы сізге қонақ болып келген, осы мені бәрін бүлдірген деп қоя береді. Сөйтіп, келесі күні оның жауабын біледі. Жауабында не дейді?
Тапқыр хан 50 жасқа келіп жаман болған жоқпын, жасымнан ақ жаман едім дейді жаман. Өмірімде отын су тасып еткенім кісінің құлшылығы болды, яғни өзгеге құлшылық жасаумен, адамға құлшылық жасаумен өмірімді өткіздім. Сол уақытта шеңгелді әкеп отқа салсам дейді. Яғни олар хан біздің жағдайымызда және 40 уәзірі жаман деп есептеп тұрған шеңгелді отқа жансам, кешке жаққан отым ертеңге дейін сексеуілдің шоғындай жайнап жататын еді дейді. Қандай жақсы, кешке бір салып қоясыз, таңға дейін қызуын сақтап тұрады, жанып кетпейді. Киім жыртып мал жемейтін шеңгел отын ретінде пайдаға асады екен-ау деп сол кезде түйдім дейді. Демек шеңгелдің пайдасы бар ма? Я ол тікенекті, я ол адамның киімін жыртады, алайда оның пайдасы бар, себебі бұл жылуды жақсы сақтайды екен. Ал енді қара қоғаны отқа жақсам, отқа жанбайтын еді. Үрсем жалыны мен шоғы бірге сөніп, күлі бұрқырап үйдің ішін алып кететін еді. Ал отқа жанбаған соң, шеңгел отқа жанды. Ал қара қоға ше, жоқ, ол отқа жанбайды дейді. Отқа жанбағандығы үшін бізге адамға пайдасы жоқ, тым болмаса малға пайдасы бар деп. Малға салсам, мал жаманы сиыр екен, сиырда мұрнын шүйіріп бұны жемейтін дейді. Сонан соң қара қоға тіпті пайдаға аспайтын шөп қой деп ойлаушы едім. Қара қоғаның жамандығын содан білдім дейді жаман. Яғни осы жерде үлкен бір деталь бар. Анау 40 уәзір болса, сыртқы бейнесіне көбірек көңіл бөлген болса заттың, ал жаман болса бір заттың жақсы не жамандығын оның пайдасына қарай, оның бізге беретін функциясына қарай талдап тұр. Яғни шеңгел, бәлкім сыртқы формасы ондай керемет емес, қара қоға былай қарағанда енді гүл секілді салыстырмалы түрде әдемі ғой енді, ұзыннан ұзын болып, күшті болып тұрады. Алайда оның ешқандай пайдасы жоқ, сондықтан шеңгелдің пайдасы бар, қара қоғаның пайдасы жоқ, сондықтан қара қоғамыз жаман дейді. Қараңыз, көрдіңіздер ме, қандай критерий қойып тұр? Ол пайдалы болу керек дейді бірінші кезекте. Ал сауысқанның жаман екенін қайдан білдің деп сұрайды хан. Сол кезде қырғауылдың жүні жоқ болса да, қанаты бар адамның пайдасына жарайтын адал құс еді дейді. Тағы да адамның пайдасына жарайды деп тұр. Ал біреудің сиықсыз болуы тәңірдің ісі дейді. Яғни қырғауыл олай болуын таңда болған жоқ. Қырғауылдың айыбы тек сиықсыздығы, ал сауысқанның жүні ала болған секілді өзі де ала, бірлігі жоқ дейді. Екеуі бірігіп ұшпаған, екеуі бірігіп қонбаған, адам пайдасына аспайтын арам құс еді дейді. Арам құс деп демек сауысқанды айтып тұр, адал құс деп қырғауылды айтып тұр. Сөйтіп, хош, сауысқан мен қара қоғаның жамандығын білдің, енді өзіңнің жамандығыңды қайдан білдің дейді хан. Сол кезде, уа тақсыр, менің жасым 50-ге келді. Мен қатарлылар әйел алып, бала шағасы бар, керемет отбасы болып өмір сүріп жатыр. Ал мен қанша жасқа келсем де әлі үйленген де жоқпын, және істеп жүрген ісім мынау біреудің 5-6 қойын бағып жүрмін. Мен қайда болса да әлі күнге дейін әркімнің артына мінгесіп, басқа біреудің құлшылығында жүрмін. Енді мен жаман емей, жақсымын ба сонда деп жауап береді. Міне, 3 жаманның неге 3 жаман екендігін жаман талдап береді. Сол кезде хан, сенен шын мәнісінде жаман болсаң жақсы қой, мен сені бір сынайыншы дейді. Мынау менің жылқымды, мынау менің тұлпарымды сынап берші дейді. Жарайды дейді, сынайды. Сөйтіп, мініп көреді атқа, бір қандай да бір кемшілік сыртынан қарайды, қандай да бір кемшілік жоқса келді, әп-әдемі бір тұлпар, мініп көрейін дейді. Сөйтіп, біраз мініп келгеннен кейін, атыңызда дейді, тақсыр тұлпарыңыздан басқа мін таба алмадым, тұлпарыңыз тек сиырға шатыс екен дейді. Сиырға шатыс дегеннің мағынасы сиырға қандай да бір қатысы бар деген сөз. Хан таңданып, апырай, залым, оны қайдан білдің дейді. Қайдан біліп қалдың оны сиырға шатыс екен? Сол кезде ол жауап береді. Енді мен өзгелердің қызметінде жүрген кезде көрдім. Сиырды қанша суарсаң да, өзеннен өтіп баратқан кезде әйтеуір бір ерінің бір малы өтеді, және судан шығып баратқан кезде артқы аяқтарын сілкіп өтеді дейді. Сіздің жылқыңызда дәл солай етеді. Негізінде жылқы олай етпейді, бірақ сіздің жылқыңыз солай еткендігінен мен білдім, оның бір сиырға шатысы бар екендігін. Сол кезде хан ғажайыптанып, ойбай, қайдан ғана біліп қойдың. Ертеде бір осындай бір адамнан керемет тұлпар туатын биені алып едім. Ол бие өлетін болғасын,
тұлпарын анау ішіндегі құлынын алып қалайын деп, бие өлсе де құлынын алып қалайын деп құлынды алып қалдым. Алайда сәл өсіп кеткенше сол құлынды сиырдың сүтімен емізіп едім, өсіріп едім. Міне, сен соны біліп қалдың ғой дейді. Демек, бірінші сынақтан керемет өтті. Ал бұл жерде тағы бір күшті нәрсе бар. Автор бұнымен, халық сонымен нен жеткізгісі келді? Демек, қандай да бір нәрсенің өзінің салдары болады. Яғни, сиырдың сүтін емген жылқыға да сиырдың қандай да бір қасиеттері беріледі деген сөз. Бұл аса маңызды. Яғни, біздің не тұтынатынымызға, қайдан білім алғанымызға, кімнен білім алғанымызға, не ішіп, не жеп, не қойып, не көріп жүргенімізге мән беруіміз қажет деген сөз. Себебі тұлпарға, жылқыға, басқа бір мүлдем малдың, хайуанның әрекеті, сипаты беріліп кеткен болса, ал адамға ше, ол әрине біз оны жұқтырып аламыз бойымызға. Сондықтан осы нәрсеге мән беруді көрсетеді осы тұлпардың сынағы. Жарайды, бұны білдің. Ендеше жүзік ретінде көрсетілген жүзік емес, ол жерде тас. Ал менің осы бір гауһар тасым бар, осыны сынап бер дейді. Таста былай қарайды, былай қарайды. Құрметті тақсыр, не дейді? Сіздің тасыңыз рас, қасиетті тас екен, бірақ 2 жылдан соң қасиеті бітеді. Тасыңыз көзіккен екен дейді. Көзіккен дегеннің мағынасы көз деген сөз. Адам тілі тас жарар, тас жармаса бас жарар. Тастың ішінде көз тиіп түскен 2 қара бас құрт бар. Тастыңыздың пышақ сыртындай ғана қалыңдығы қалыпты. Сол құрт 2 жылдан соң тесіп шығады. Тесіп шыққан соң тасыңыз пайдаға аспайды дейді. Сол кезде барлығы ойбай, не деп тұрсың да, не деп тұрсың? Біреу рас айтып отыр дейді, біреу қате айтып отыр. Сөйтіп қысқасы 2 жаққа бөлінеді ғой, оны естіп тұрған халық. Біреу айтады, осыған сеніп сол қазір сол тасты сындырамыз ба? Екіншісі айтады, енді сірә 2 жылдан кейін құрт болып 2 жылдан кейін бөлінетін, 2 жылдан кейін тесіп шығатын болатын болса, онда қазір-ақ тексеріп көрейік дейді. Қысқасы тексеріп көруге шешім қабылдайды да. Шынымен 2-ге жарып қараса, ішінен бұралаңдаған құрт шыға келеді. Сол кезде масқара, сен бұны дұрыс таптың, қайдан ғана білдің дегенде былай деп жауап береді. Тастың, гауһар тастың, асыл тастың өзіндік, өзіне сай салмағы болады дейді. Ал бұл жеңіл болғанына қарап, мен соны түсіндім. Бұл тасыңыз, асыл тас, алайда ол ішінен желініп жатыр деген мағынаны көрсетеді. Бұдан қандай ой шығады дейтін болсақ, демек әр адамның өзінің бір орны болады, өзінің бір салмағы болады. Бұны да дұрыс табады. Тағы да таң-тамаша болады. Сөйтіп қана айтады, осы сен менің өзімді сынаш дейді. Апырай, сен жаман болмадың ғой, тіпті бір данышпан болып жүрме сен, ал сен менің өзімді сынаш. Мен неше атамнан бері хан екен. Сонда жаман, жақсы деп тақта отырған ханның алды-артына шығып, алдына келіп ханның бетіне тіке қарап тұрып, не дейді білесіздер ме? Жоқ тақсыр, сіздің басыңыздан басқа тегіңізде хандық жоқ екен. Хандық қара басыңда екен. Қарадан туып хан болғансың, атаңда хандық жоқ екен дейді. Былайша айтқанда, сонда сенің ата тегің, ата бабаңда хан болған адам жоқ, хан болған тек қана сен ғана еді. Енді ойлаңызшы, ол ханға қалай әсер етеді? Ол менің ата бабамның барлығы хан болған, сол хандық маған солардан келген деп ойлап тұрған адам ғой. Жоқ, олай емес дейді. Сол кезде қазір мен мынау ешкімнің несіне қалмасын, қанына қалмасын, ақыретке мойнына арқалап кетпесін ешкімнің қанын, менің анамды шақырыңдар дейді. Анасын шақырады. Сөйтіп жағдайды түсіндіреді. Сол кезде анасы айтады, балам, несін жасырайын, сенің әкең Зәрлі деген хан еді дейді. Зәрлі хан дегеннің мағынасы, не үшін оны Зәрлі деп атаған? Себебі оның 19 әйелі болған. Сол 19 әйелінің барлығы ұл емес қыз өмірге әкелгендігі үшін 19-ында жер жастандырған. Мен 20-шы едім. Жалғыз ғана жаным үшін қандай да бір әрекет жасауға тырыстым. Сөйтіп, мен де аяғым ауыр болған кезде тексертсем, менде де қыз екен дейді. Сөйтіп, енді не істеймін деген кезде осындай ой келеді. Анау жердегі бір наубайшының әйелі бар екен. Сөйтсе, оның ішіндегі қыз емес ұл болып шығады ғой, Құдай-ау. Сөйтіп, анаған барлық сырымды, жағдайымды түсіндіріп, қазынадан табақ алтын беріп, екеуміз келістік дейді.
мен сенің ұлыңды алайын, сен менің қызымды ал деп келістік. Алайда осы сырды өлгенше ешкімге айтпаймыз деп келістік екеуміз дейді. Мен босанар кезде сенің әкең аңға кетіп, сөйтіп мен анау наубайшының ұлын алған едім, сол бала сенсің. Мынау қайдан екендігін білмеймін, сол жағдайды біліп қойыпты дейді. Осылайша хан тағы да таңғалады да сөйтіп сұрайды, сен бұны қайдан біліп қойдың десе, тағы да манағы мәселеге келейік. Яғни адамның ата тегінің шыққан дүниесінің адамға қаншалықты әсер ететіндігін көрсетеді дейді. Егер сен хан ұрпағы болатын болсаң, мен саған қонаққа келген кезде, оны күтіп алған кезде не беруші еді? Нан мен көже ұсынатын еді. Сен егер шын мәнісінде ақсүйек тұқымнан болсаң, сен басқа түрлі тағамдар беруші едің. Ал сен наубайшының баласы болдың. Сондықтан сен наубайшыны сүйетін, наубайшы ұсынатын нан мен көже бердің деп, тағы да керемет қылып талдап береді. Барлығы аң-таң болады. Ойбой, мынау жаманның аты деген, сый құрметі деген кетеді енді. Сөйтіп сол елдің арасында жап-жақсы өмір сүріп жатады. Сөйтіп қарайды, бірде-бір жиын болып жатады. Бұл не жиын деп сұрайды. Сөйтсе, Уәли дейтін бай бар екен. Сол Уәли дейтін байдың 15 жастан бері өзіне жар таңдай алмай келе жатқан бір қызы бар екен. 15 жылдан бері жар таңдай алмай жатыр. 20 жыл бойы оған лайық жігіт табылмаған. Оның басты шарты сол екен, өзінің бір шарттары бар екен, жұмбағы бар екен, соны шешу керек екен. Яғни өзінен ақылдырақ болған ер адамды іздейді екен. Табылмай келе жатқанына 20 жыл болыпты. Демек 15-те іздеп бастады, 20 жыл болды, қыздың жасы 35-те болып шығады. Сөйтіп, рұқсат болса мен де барайыншы деп барады. Сөйтіп, есік алдынан оны қыздың, Уәли байдың қызы деп тұр ғой, қыздың өзі шықпайды, қызметшісі, күтушісі шығады, сөйтіп қарайды, анау жаманның түріне қарайды, ой, түрі жаман біреу. Сол кезде айтады, сізге бір жаман біреу келіп тұр, соншалықты басынғандығы ма енді, сізді осынша жыл тұрмысқа шықпады деп менсінбей, енді мазақ қылып тұр ғой бізді деп ренішін айтады қызға қысқасы. Қыз не дейді? Ол қарауға жаман болғанымен қандай кісі екенін қайдан білесің? Нан алып бар деп жеңгесінен гауһар тас, пышақ, тәрелке және қайрақ беріп жібереді. Осы 4 затты беріп жібереді, жұмбағы ретінде. Сөйтіп, оны көреді, не дейді? Мұның құралын әкел деп жаман жеңгені анау кісіні қызға кері жібереді. Ойбай, әлік жаманың мұнаның құралын әкел деп жеңгесі қызға қайтып барады. Сол кезде қыз жарайды деп жеңгесіне балға мен төс береді. Қыздың қандай да бір несі болып жатыр, осыған дейін ешкім оның түйінін шеше алмаған еді. Мына жерде біреу құралын сұрады. Демек қандай да бір прогресс, даму бар. Сөйтіп, ол не істейді? Жаман балға мен төсті алған соң қайрақты төске қойып, балға мен ортасынан бөледі, тәрелкені уатты, пышақты жетесінен сындырды, гауһар тасты қақ жарықта, мә, бекешке алып бар деп беріп жібереді. Сынған заттарды көрген соң қыз ұшып түрегеліп, сол адам шайтан болмай адам болса, менің тап баратын кісім осы. Шақыр мұнда дейді. Қысқасы, екеуі көңіл жарастырады. Бірақ осы кезде осындай бір жағдай болады. Байдың қызының осынша жылдан бері тұрмысқа шықпай жүргенінен байдың балдары, басқа да адамдар күмәнданып, ай, осының бір ұнатқан біреуі бар-ау бізден жасырып жүрген деген күдікпен қыздың үйіне күзет қойған болады, қарауыл қойған болады. Келесі күні таңда шығып келе жатқан жаманды көріп, олар қарауылдар ұстап алады да, бірден байдың балдарына барып, байдың балдары оны ханға алып келеді. Хан не дейді? Осылай еткенің рас па дейді? Жоқ, олай емес дейді. Сөйтіп, енді сен өтірік айттың, басқа қылдың деп, енді жазалайын деп жатқан кезде, аппақ киімді біреу дейді, келіп жаманды босатып кетеді қысқасы. Сөйтіп, тағы да алдына келеді. Сол кезде ханның алдына келеді, тақсыр. Сол кезде сұрайды, не үшін осылай болды дейді. Сен шын айттың ба, өтірік айттың ба? Жоқ, мен өтірік айттым. Мен расында сол қыздың үйінен шыққан едім. Алайда сізге өтірік айтуымның бір себебі бар дейді. Қандай? Тақсыр, мана айтпаған себебім мынау еді. Мен барып Уәли байдың қызына сырттан хабарласқанда, ол маған бір тәрелке, бір қайрақ, бір пышақ, бір гауһар тас беріп жіберді.
Онысы қайрақтай болып үгітілгенше, тәрелкедей болып уатылғанша, пышақтай болып басы кетілгенше сыр айтпайтын кісі мына гауһар тастай жарып мені алады дегені еді дейді. Түсініңіздер ме? Демек, менің сырымды, екеуміздің арамыздағы сырды ешкімге айтпа деп ол білдіріп жіберген еді өзінің жұмбағымен дейді. Хан сол кезде түсініп, деп тағы да таң қалып қалады. Қой, бүйтіп жүріп болмас. Бұл енді мына нәрсеге байланысты. Хан ол екеуінің жағдайын көріп, түсініп, барлығына аң-таң болып, тойларын жасайды, екеуі қосылады. Әп-әдемі өмір сүре бастайды. Ханның жаманға деген ықыласы соншалықты ауғандығы, оның қырық уәзірі оны сәл кішкене қызғана бастайды. Осы келгелі бізге көңіл бөлуді қойды. Барлық жақсы сөзін осыған арнайды. Осыған үлдемен бүлдеге бөлеп жатыр, тойын жасап беріп жатыр, үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр дегенде, енді шайтан азғырып мындай ой келеді. Қой, бүйтіп жүріп болмас, біз бұл екеуін араздастырайық. Бұл екеуін деген жаман мен ханды айтып тұр, маданды айтып тұр. Ханға жаманның әйелін мақтайық, үйіне қонақ қып апарып көрсетейік. Сөйтіп, бұл екеуінің арасына от жағайық дейді. Сөйтіп не дейді? Құрметті хан дейді. Білесіз бе дейді. Осы жаманның әйелі сізге ең лайық әйел дейді. Көріңізші, соның үйіне қонаққа барайық. Қонаққа барады, қысқасы қарайды, іс-әрекетін көріп, оның жүріс-тұрысын көріп, хан шынымен де оған көңіл ауып қалады. Сол кезде түлен түртті дейді, шайтан азғырды дейді, ол келіп уәзірлеріне айтады. Әй дейді, ойда жоқта ой салған сендер едіңдер. Енді сол әйелді алуға маған қандай әйел тауып бересіңдер? Оның жаман деген оның күйеуі бар ғой, мен оны қалай тартып аламын? Сол кезде жақсы тақсыр, жаманды шақыр, біз оны барса келмеске жіберейік дейді. Барса келмес деген қорық әлі күнге дейін бар, ол да Қызылорданың маңында. Барса келмес дегеннің бұл жердегі мағынасы демек өте ұзақ сапарға деген мағынада. Кеттік. Сөйтіп шақырып алады да, барса келмес дейтін жерге інжілі қой дейтін қой бар деп айтады. Бір түгі алтын, бір түгі күміс сойса терісі бір адамға тон дейді. Соның терісін үстіме кигім келеді. Інжілі үйрек бар екен, осындай бар екен, осындай бар екен. Міне осы жұмыстарға барасың деп, қысқасы ойдан құрылған өтіріктермен, ойдан құрылған шаруалармен барса келмеске жібергісі келеді. Ал бұл жағдайды анау қызымыз түсініп қояды, жаманның әйелі түсініп қояды. Ол айтады, сені барса келмеске жібереді дейді. Мақсатын барлығын түсініп тұр ғой ол іште. Алайда керемет бір тұлпарды алып кетпе, бір семіз биені ал дейді. Сөйтіп ана уәзірлер сені 3 күндік жолға дейін шығарып салады. Сол 3 күндік жолдан шығарып салғаннан кейін олар үйге қайтады. Сен де олардың артынан үйге қайт. Бір орман жерге бар да, анау жылқыны сой. Сөйтіп етін үйге алып кел дейді. Жағдай солай болады, шын мәнісінде ол жылқыны сойып, тасып үйіне алып келіп алады. Сөйтіп күндіз көрінбей жер астында жатады да, қазып алады сөйтіп. Ал түнде әйелінің қасында жатады, сөйтіп өмір сүріп жетеді. Бір жыл уақыт өтеді. Осы кезде бір жыл уақыт өткеннен кейін хан түк білмеген адамдай көңіл айтып келеді ғой, қысқасы. Осылай да осылай, жақсы адам еді, бауырым еді, енді жоқ болып кетті ғой, енді қайтыс болған шығар енді. Әмеңгерлік деген нәрсе осы жерде де көрініс табады. Ініс едім, бауыр едім, енді сізге қалған қамқорлықты мен жасайын дегендей көңіл білдіреді. Сол кезде әйел оның бетін қайтарып тастайды, яғни бұрын болса, тұрмысқа шықпаған кезінде болса, бір сәрі қазір мен бұрынғы қыз емеспін, бұрынғы сіздер ұнатқан, сізге ұнайтын адам емеспін деп оның көңілін қайтарып тастайды. Осыдан кейін бірнеше күннен кейін алдына, қысқасы осы жағдайдан кейін, хан кеткеннен кейін жаманға әйел айтады, енді осының барып жауабын ханның өзіне бер дейді. Сөйтіп ханға барлық жағдайды айтып береді, кішкене өзгертіп айтып береді. Мен бара жатқан кезде сол бір елге алдымнан бір арыстан шықты. Мен сол жақтағы барып, барса келместегі
құбыжықтармен алысқанша осымен алысайын дедім деп бүкіл жағдайды кішкене басқаша қылып астарлап жеткізіп береді. Сол кезде хан барлығын түсініп, мен айыптымын, менен бір қате болды, шайтан азғырғанына ердім, оған себеп мына уәзірлер, бұлар енді я саған я маған қатер қылар, сен енді іргеңді көтер, бөтен елге көш дейді. Сөйтіп жаманды Ақша ханның еліне көшіріп салады, жаман Ақша ханның елінде бір қадірлі адам болып тұра береді. Сөйтіп тұрып жатқан кезінде бір күні хан ергіп уәзірлерімен аңға шығады. Сөйтіп аң аулап жүрсе, бір кісі қой бағып жүр екен. Сөйтіп, ата, мына таудың басына қар шалғалы неше жыл болды дейді. Бір 20 жыл болған шығар дейді. Ал мына таудың етегін қар шалғалы қанша болды? 15 жылдай болған шығар. Ал таудың басынан бұлақ аққалы неше жыл болды? Оған да бір 10 жыл болған шығар. Хал оны ойланып тұрып, ата, өзіңіз нешеусіз дейді. Сонда, ой шырағым, жатқанда 4-еуміз, жатқанда 2-еуміз, тұрғанда 4-еуміз деп жауап береді. Сөйтіп тағы да келесі сұрақ қояды. Баба, менің 40 асыранды қазым бар, соны білдірмей жүзін жұлып, күйдірмей пісіріп, қан шығармай сойып беретін кісі бар ма дейді. Сол кезде не деп жауап береді? Алдыма адамына тап болсаң, айтқаныңнан артық етер дейді. Хан қысқасы былай дейді. Үйге қайтады, сөйтіп хан уәзірлеріне айтады. Мен не дедім, шал не деді? Яғни олар астарлап сөйледі ғой. Екеуміздің арамыздағы диалогтың мәнісі қандай дейді. Соны айтасыңдар, оны айыруға 11 ай уақыт берем, айыра алмасаңдар 40-да өлесіңдер дейді. Сөйтіп уәзірлер сасып өздері таба алмайтын болған соң, баяғы жаманға барады. Жаман не дейді? Оны естіп болғаннан кейін, дейді, олардың арасындағы диалог мынандай болды дейді. Асқар таудың басын қар шалғалы деген сөз, шашыңның ағарғанына қанша жыл болды? 20 жыл болды. Ал таудың етегіне қар шалғалы деген сөз, яғни сақалың ағарғалы қанша жыл болды? Оған да бір 15 жылдай уақыт өтті. Ал таудың басынан бұлақ аққалы, яғни көзіңі жаста болғалы, қайғы қасірет шеккелі қанша жыл болды? Оған да 10 жылдай уақыт болып қалды дейді. Ал анау 40 қазым бар деп келеді ол жерде. 40 асыранды қазым бар, соны білдіртпей қалай дұрыстауға болады, қалай қан шығартпай өлтіруге болады, түзетуге болады дегенде, ол сендерді айтты дейді. Яғни 40 қаз деп 40 уәзірді меңзеген екен. Осылайша жаман олардың барлық жұмбағын шешіп береді. Әр ханның адамдары өз елінен осындай жағдайдан кейін, бұл келесі жағдай, бұрынғыдан да оған деген сый құрметі уәзірлердің де ханның да артып, хан айтады. Енді мен біраз жыл осы елді басқарған шығармын, енді осы елдің ханы сен бол деп таққа жаманды отырғызады. Әр ханның адамдары өз елінен әділдік таппаса, бұған келіп теңді тауып кетіп жүріпті. Соншалықты өзгелердің арасында да сый құрметке ие болғандығы. Сол уақыттан бастап әділдік үшін 5 ханның елі жаманға Аязби деген ат берген екен. ОБТ-да осы сұрақ көп сұралады. Аязби деген атты оған кім берді деген. Тура билік ететін екен, нашарларға қарасқан екен, көмектескен екен, баяғы өзінің жыртық тоны мен жаман тымағын ордасының маңдайшасына алайда шегелеп қойыпты. Қандай мақсатта? Керей хандық кейде хандықпен көңілі ауытқып тура жолдан таяйын десе, шегелеулі тымағы мен тонына қарап, «Ей, Аяз, баймын деп аспа, ханмын деп таспа, Аяз, әліңді біл, құмырсқа жолыңды біл» деп өзін тәубаға түсіріп тұрады екен. Бұл Аязби ертегісі еді. Кейіпкердің сыртқы бейнесіне, сөзіне, ісіне, мінезіне, көңіл күйіне, іс-әрекетіне сипаттама жасайық және композициялық талдауын жасайық. Бұл Аязбиге байланысты тапсырма. Мен айтқан дүниенің барлығын білу, есте сақтау, түсіну, Аязби ертегісі бойынша ОБТ-да келуі мүмкін барлық сұраққа жауап беруге жеткілікті.